Шымкентте «Таза Қазақстан» республикалық акциясы басталды. Қалан тазалауға кіріскен тұрғындар таңнан бері 100-ден астам тонна қоқыс шығарып үлгерген. Енді Шымкент халқы көшет отырғызады. Бұл шара мегаполисте бір ай бойы жалғасады. Еліміздің барлық өңірінде өтіп жатқан «Таза Қазақстан» акциясы Шымкентке де жетті. Тұрғындар қаланың әр аумағында жаппай қоқыс жинап жатыр. Айтуларынша, тиелген тұрмыстық және өзге де қалдықтар жан-жаққа шашылған, әсіресе құрылыс материалдарын көшеге тастай салатындардың қарасы көбейіпті. Таңертеңнен бері бірнеше камаз қоқыс шықты. Әсіресе ең көп табылған заттар сол полиэтилен ғой, мусор. Мынау тұрғындардың қолданатын заттары, баклажка, бутылка сынды, сол сияқты. Және де құрылыс материалдары да өте көп. Шашылып жатқан шлакоблок, бетонның қалдықтары, кірпіш деген сияқты дүниелер. Шымкенттің бір Тұран ауданынан экологиялық іс-шараға 1650 адам қатысыпты. Олардың арасында аудан әкімдері де бар. Екі қолға бір күрек алған шенеуніктер бірер күннің ішінде 100 тонна қоқыс тиелгенін айтады. Қалдықтар әсіресе халықаралық тас жолдардың бойында үйіліп қалған. Жасап атқан таза акция Адва тас жолындағы, қазіргі таңда 5 километр жолымыз, біздің жолдың екі жағы. Бұл айтып өтетін болсақ, бұл жолдың маңызы өте зор, себебі Шымкент қаласынан өтетін транзиттік машиналар, мынау Өзбекстан елінен қатынайтын машиналардың барлығы осы жолмен жүреді. Бұл біздің Шымкентіміздің үлкен күре жолы деп айтсақ болады. Сол себепті осы жерден бастап атырмыз жұмыс. Тазалық акциясы Шымғала этномәдени кешенінде де жалғасты. Мұнда жастар мен мәдениет саласының өкілдері шөп жұлып, жан-жақты көгалдандырды. Айта кетейік, республикалық іс-шара қалада бір айға жалғасады. Қоқысты тазалап болған соң ұйымдастырушылар көшет отырғызуға кіріспек. Әзірге Күбасова, Ильдар Жұнысқанов, Информбюро.